Лаулар бул ихлас деген сондай нәрсе екен. Оны былай келтіреді. Бір қазанға жаңадан сойылған қойдың етін салдым, сарымсақ салдым, бәрін жаңадан свежий дейді ғой орысша. Бәрін салдым, әдем болды бәрі. Ішінде тұз жоқ. Тұз жоқ. Жей аласың ба со тамақ дейді. Немесе біреуге жегізе аласың ба дейді. Ешкім жемейді оны. Тұз жоқ дейді. Тұз сол ықылас деген сол дейді. Яғни амалын жасалып жатыр. Бірақ ол тәтті, дәмді, былай өтімді товар болу үшін оның тұзы болу керек. Оның виді болу керек. Оның бәрін кіргізетін не екен ол? Ол ықылас деген нәрсе дейді. Ықылас бауырлар. Міне сол ықыласты болып жүрген кезде шайтан да азғыра алмайды екен бізді. Құранда Алланың уәдесі ол. Алла Тағалаға шайтан уәде берді. Е Алла, мен сенің мақтап тұрған адамның себепті осындайға жеттім. Ол кінәні өзіне іздеп жатқан жоқ. Ол адамды кінәлап тұр. Яғни Аллаға сөзге келіп қалдым. Сәжде қыл дегендіктен қылмағандықтан осындай режим болдым ғой деп тұрған жоқ ол. Кінәні кімнен көріп жатыр? Адамнан көрген. Сенің адамдарыңды деген маған уақыт бер. Мен осы адамдардың ұрпағымен қосып, үрім бұтағымен біреуін қалдырмай тозаққа алып барамын, саған уәде беремін деген Аллаға. Маған уақыт берсең болды деген. Шайтан же. Сөз Алла Тағала айтады, саған қиямет кешін уақыт берілді, білгеніңді қыл дейді. Бірақ Алла Тағала басқа аятта айтады, бірақ сол пенделердің ішінде ықыласты пенделерің бар, сен олай ала алмайсың деді. Мен саған ескертейін деді. Яғни ықыласты пенделерді шайтан не істей алмайды екен? Азғыра алмайды екен. Азғыра алмайды. Енді ықылас дегенім жаңа түсіндік, демек 100%, 1000%, 1000000% кім үшін істелінеді бұл амал? Алла үшін істелінеді болды. Алла үшін. Енді Алла үшін дедіңіз ба? Алла үшін қонақ шақырыңыз, Алла үшін қонаққа барыңыз, Алла үшін көмектесіңіз, немесе Алла үшін тағы бір нәрсе істеңіз, білмеймін не нәрсе, істеу керек. Енді бірақ жақсы амал істеу керек. Бірақ сол жақсы амалдың басында не тұру керек? Ықыласпен басталу керек. Ол ықыласты сол әуелде ниет етіп алу керек, ниет. Иә, ниет. Сол ниетпен болған кезде ол жақсы болады. Мысалы айтатын болса, бауырларымызға Алла разы болсын, ұйымдастырып, билетімді алып шақырды мені. Иә? Мен таңертең үйден шыққан кезде ниет етіп шықтым, е Алла. Қарағанды бауырларым сен разылығын жақсы көремін. Сағындым Қарағанды, барғым келеді. Сен үшін барам дедім. Мен осы амалымды қабыл ет. Бауырларымыздан өзің разы болды. Дұға қып келдім ғой. Және өзіме осы нәрсені айтып жатырмын да, Қарағандыдағы бауырларымыз енді мені аэропорттан күтіп алмаса да, мен таксим болса да келетін едім осы алмашанаға. Бірақ мен кейін жігіттерге звондап, ей сендердің шақырғандарың түрің осы ма? Біреуін күтіп алмадыңдар ғой. Ондай бола ма енді? Адам ұқсап шақырғаннан соң күтіп алмайсыңдар ма? Деп ренжісем, шариғат тілмен айтып жатырмын сіздерге. Онда мен ықыласпен емес дейді. Яғни мен Алла үшін емес. Мен қараған жамағат үшін келген боламын онда. Яғни бұл кісі мен көңілімдегідей мені күте алмаса, көңілімдегідей бір нәрсені жасай алмаса, кейін мен оған соған ренжіп қалсам, иә бүртиіп көңілімдегідей мен жарайды болды осымен кеттім ренжімей бұдан кейін байланыспаңдар енді десем, онда ол кім үшін емес дейді? Алла үшін емес дейді. Алла үшін емес дейді. Түсініп алдың ба? Яғни бірінші ниет жасап алу керек. Енді бауырлар, ықылас туралы имамдарға Алла разы болсын, ол әрдайым айтылады, айтылып та келе жатыр. Ол нәрсе өзіме де айтып жатқан мәселе бұның бәрі. Мен түсінгенім күніге таңертең, таңнамаздан кейін күніміздің басы басталады ғой. Осы ықылас деген нәрсені қойып қою керек екенбіз күнделікті. Таңертең көзіңді шақырып оянды, дәрет алдың, намазыңды оқып алдың ғой. Енді жұмысқа дайындаласың ғой, жұмысқа шығу керек. Е Алла, бүгінгі күнімді, е Алла, мен сен үшін жұмысқа барамын. Қазір сен үшін уәделескен жеріме барамын. Сен үшін мен сапарға шығамын. Е Алла, сен үшін кім не істейін деп жатыр бір күнімізді? Мен түсінгенім сол күнделікті қойып отырмасақ, бауырлар, біз ұмытады екенбіз. Яғни өткені біз Алла Тағала Құран кәрімде я айюхан нас осындай сөздер көп қайталайды. Әй ұмытушы пендем, әй ұмытушы деп Алла бізге осындай мәміле қылып жатыр. Біз ұмытады екенбіз. Яғни ықыласты қазір тыңдап отырмыз ғой. Қазір осыны күніге таң намазынан кейін қойып алмасақ өзімізге күнделікті. Онда ықылас кеткен кезде біліңіз күні бойы салпақтаған жай уақытың өте береді сенің. Амалдар кетіп жатыр бірінен кейін бірі. Өндірісті өндіріп жатсын. Заводты шығарып жатсын. Бірақ ол өндіріс ана жаққа қабылданып жатыр ма, қабылданбай жатыр ма? Әңгіме сол жерде.
Sen onun fora-forasın jiberip atsın. Ketip atır menen, ne Allah kabul et. Aңгыме аякта ол аман эсен өтүп атыр ма неден? Кадимба складка барып тиркелип, сенин атыңдан баары толтурулуп анеде. Ой, паленшеден келди, осунча объем келип атыр, кабылданып атыр, кабылданып атыр. Машалла. Онда ол жакса. Кабылданбайсыз же. Мында коркунучтуу ғой. Алла сактасын. Биз ойлап атырык, мен баары үйүп төп жигерип атырмын, жиберип атырмын. Аняка барсаң, эч кайсы кабылданбаганда, баары мусор болуп турган жерде. Ойлош. Мусор баары. А оны құламдар бұлай түсіндіреді. Бір мешок картошканың ішінде бір шіріген картошка түсіп кетсе дейді. Не болады дейді? Бәрін шіртеді дейді. Не өзің жей алмайсың, не біреуге сата алмайсың, мусорға лақтырасың бәрін дейді. Жақсы амалдың ішінде де сондай ықылассыз, яғни рия қосылып кеткен кезде ол бәрін басын жұлып кетеді дейді. Яғни қасықтап жинаған сауабыңды шелектеп төгесің. Неге қабыл болмай жатыр? Ішіндегі ең өзекті шарт табылмай жатыр. Оның ішінде не жоқ? Ықылас жоқ. Анау ұят болады, досым ертең не айтады, қой барып қайтайын, көмектесіп қайтайын, ол да маған көмектескен ғой десе, ол Алла үшін емес онда. Досым үшін болады. Бірге бару керек, яғни соны ажыратып алуымыз керек екен да. Бауырлар, бұл жерде бару керек, келу керек, ол нәрсе өз алдына. Бірақ оның басында ең маңызды не тұру керек екен бауырлар? Не тұру керек? Ықылас тұру керек. Сол ықылас бауырлар бізді ұстап қалады екен, түсінесіз ба? Өйткені біз ықыласпен орындамасақ пендеміз ғой бәріміз. Кейін ол да соның ертең қарымтамасын істей алмай қалған кезде сен ренжисің. Байды мен саған көмектескен едім, сен көмектеспей жатсың десең, біл сенікі Алла үшін болмаған алда. Ол ықыласпен емес. Ол сол қараған басыңның бір пайдаң үшін соған көмектескенсің сен. Сен содан бірдеңе күткенсің ғой сен, значит. Кейін ол бір уақыт келген кезде шықты. Сен ниетін аузыңа айтып жатсың. Сен саған көмектеспей жатсың деп. Ал ықылас деген нәрсе, ондай нәрсе бәрін сізді ажыратып отырады. Сен өйтіп айтпа, ойыңа да алма. Сауабымды ұмытып кет дейді, күнәні ұмытпа дейді. Неге күнәні ұмытпа? Не үшін десе, ғұламалар айтады, өйткен адам күнәні ұмытпаса, сол екінші күнә істемеуге осы сол күнә ұстап тұра береді екен де, жақсы екен. Адам күнәні ұмытқан кезде, қайттан күнә істемеген сияқты өзің періште сезініп қаласың да, тағы күнә істей саласың, Алла кешіреді ғой деп. Онда ұмытып кетесің. Тағы да үшінші күнә істейсің. Осылай. Ал бір күнә істегеніңді ұстап алып, соны ешқашан ұмытпай әрдайым ойлап жүрсең, біреудің тұмысығын жақсы бұзғансың ғой басында. Е, Алла, сол күнәм бар менің. Алла, мені кешір, білмей қалған мен. Екінші ешкімге қол көтермеймін мен. Деп сол әрдайым сол ойлап тұрасың да, сол күнәңді есіңнен шығармасаң. Ал сауап не істеу керек дейді? Сауапты ұмытып кету керек дейді. Бірақ шайтанның керісінше алып келеді. Шайтанды сауапты ұмыттырмайды. Сен анаған көмектескенсің, анаған бергенің бар, анаған алғаның бар, бәрін тізіп отырады. Ал күнәні не ұмыттырып жібереді. Алла кешірген бәрін уайымдама дейді. Кеше Рамазанда бәрі таза болды дейді. Уайымдама дейді. Ал күнәні адам ұмытқан кезде міндетті түрде күнәға орнады уже. Өзім сөйтіп сезініп қалады. Мен еш нәрсе істемегенмін деп ойлап қалады. А бірақ архивімді қарасаң, күнә толады, жетеді сенде. Көрдіңіз ба? Соны ықылас деген нәрсе, соны басында тұрса, сол нәрсенің бәрін орындатады дейді. Сауабыңды қайтам айтпа, міндет қылма, ешкімге жариялама, күнәңді ұмытпа бірақ. Сен пендесің. Сен ешқашан есіңнен шығарма. Сен тәкаппарланба. Өзіңнен үлкенді көрген кезде ғұламалар айтады, сен сияқты білім болмаса, сен сияқты бір амалдар болмаса да, оған тәкаппарланба дейді. Неге десе, ол адамның саған қарағанда құлшылығы көп дейді. Саған қарағанда көп жұма намазға келген, саған қарағанда көбірек намазы бар, саған қарағанда әтір көбірек оразасы бар дейді. Өзіңнен кіші адамға да тәкаппарланып оған мінезіңді көрсетпе дейді. Ол өзіңнен кіші адамды көрген кезде оған да ізетпен мәміле қыл дейді. Сөйтіп өзіңнің әпсіңе айт дейді. Мынау адам, мынау кішкентай менен жақсы, маған қарағанда күнәсі аз деп айт дейді. Жасы аз ғой саған қарағанда. Яғни өмір жасы саған қарағанда аз болғанда, демек күнәсі аз деген сөз шықты дейді. Үлкен адам көрген кезде маған қарағанда несі көп адамның? Сауабы көп қой. Оны қазақ тілінде айтқан кезде бір нәрсеге саған қарағанда артық тозығанда баяу ағаларымыздың сөздері болатын, братандарымыздың. Иә, неше саған қарағанда бір нәрсеге артық тоздырған ғой енді деп айтатын да. Яғни саған қарағанда жасым үлкен ғой, әйтеуір бір көбірек өмірді көргем деген мағынада ғой.